Сырдария аудандағы Бесарық ауылында ұстаз ұлағаты ұрпаққа өнеге атты байқау болды. Сайысқа ауданға қарасты алды елді мекеннен ардагер ұстаздар қатысты. Бесарық ауылындағы шараға облыстың әр ауданнан ардагерлер шақыртылған. Меймандарға алдымен қолөнермен сурет көрмесі таныстырылды. Одан соң әнмен шашу шашылды. Ардагер ұстаздар арасындағы сайыс 4 кезеңнен тұрды. Алдымен қатысушылар үй тапсырмасы бойынша бейнеролик көрсетіп, тәрбиенің мәнін ашуға ұмтылды. Әрі қарай ырым, тыйым, кинотайм, өнерлі өрге жүзер атты бөлімдерде ұлттық дәстүрлерді ұлықтап, өнерлерін ортаға салды. Қызығы сол, қатысушылар бұл байқауға балалар мен немерелерін жұмылдырған. Құдды отбасылық сайыс дерсің. Байқауды Қызылорда облысының білім саласы кеңесінің жоспарына сәйкес, бірақ біздер Сырдария білім саласының ардагерлерінің ұйымдастыруымен өтуде. Бұл байқаудың мақсаты мына аға буын мен жас ұрпақ арасындағы байланысты нығайту, ұлттық дәстүрді сақтау және дамыту. Көрермен ретінде әр ауданнан 4-5 ардагерлер қатысуда. Көптің көңілінен шыққан қызықты кезеңнің бірі кинотайм. Бұл кезеңге қатысушылар кино үзінділерін қазіргі күннен байланыстыра отырып, тәрбиенің мәнін ашуға тырысты. Әже, телефонымды әкеп беріңізші менің. Ай, телефон дейді қазіргі жастар. Әже, шықшы. Айтасың. Тәрбиелік мәні бар, кейінгі жас ұрпаққа тәрбие беретіндей өте керемет болып жатыр. Біраз уақыт дайындалдық. Өзіміздің өнерімізді көрсетуге тырыстық. 1-2 айдың ғана көлемі болған келінім, бұл келінім де атсалысып, барлық осы жарыстың кезеңдерінде жақсы өткізуге атсалысты. Өзімнің қызым және екі немереммен келіп отырмыз сайысқа. Сайыс өте жақсы өтіп жатыр. Өнерлі өрге жүзерден қызым өлең айтты, одан кейін жаңағы кино тайм деген бар екен, жаңашылдық көп өте, ұйымдастырушылар жан жақты қамтыған. Ардагерлердің отбасындағы өзінің рөлі менен қоғамдағы рөлін айшықтайтын күн, бүгінгі күн ата мен әженің, бала мен немеренің бірлескен қауымдастықты, ынтымақтастықтының берекесін көрсеткен күн болды. Бұл жерде керемет өнер арқылы мәнерлеп оқуды көрдік, күй тартуды көрдік, биді көрдік. Бірақ мұның барлығының түйінде келген кезеңде ұлттық құндылықтардың көрінісі керемет өзінің өркенін жайған күн болды. Ардагерлер тек қана еңбек барысында кешегі күнгі мықты ұстаздар болса, бүгінгі күні ардагерлер қоғамымыздағы үлкен тәрбиенің нұрын жан жаққа шашатын негізгі тұлғалар болды. Сайыс қорытындысы бойынша бас жүлдені Бесарықтың ардагер ұстазы Қалимаш Апақова жеңіп алды. Шараға қатысушының отбасымызбен бірге неше күннен бері дайындалып, біраз ардагер болғаннан кейін маған шамалы қысқалмақ түсті, немерелерім қолдады. Барлығымыз жақсы нәтиже көрсеттік. Бас жүлдені алдық. Өте қуаныштымын. Отбасыма бірлік, ынтымақ тілеймін. Осындай балаларымыз өсе берсін. Осындай қызықшылықты ардагерлер көре берейік. Бірінші орынмен Шіркейлі ауылы. Қошемет көрсетіңіздер, құрметті көрермендер. Жүлделі бірінші орынды Шіркейлі ауылының ардагері Бануша Зарипова еленсе, екінші орынды Амангелді ауылының ұстазы Феруза Миянова мен Қоғалы көлдік Мұрат Бекеновке бұйырды. Ал үшінші орынды Айдарлы ауылының ардагер ұстазы Шолпан Иванова мен Шағандық Бақыт Усманова еншіледі. Назира Алмас, Санжар Мансұр, Герке Бұлан Шөкенбаев, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан.